Узақ қыста күшіміз сарқылып, шуақты көктемді шаршап қарсаламыз. Ұйқымыз қанбай, әлсіреп жүретініміз анық. Міне сондықтан көктемгі А-витаминозға тап болмас үшін қажетті дәрумендерді күнделікті қолдануды әдетке айналдыруымыз керек. Жеміс-жидектер мен көкөністер. Көктемнің алғашқы айында ағзамыз С дәруменіне зәру болады. Жасыл боршақ, орам жапырақ, қарақат, құлпынайда С дәрумені көп. Алайда бұл дәруменнің күнделікті қолданылу мөлшері 100 миллиграммнан аспау керек. Балықта А, Е, В және Д дәрумендері бар. Ал көктем кезінде көбіне қызыл балық жеген дұрыс. Өйткені құрамында омега-3 қышқылы бар. Ол тырнақты қалыпқа келтіріп, беттің тазаруына септігін тигізеді. Дәрумен топтамалары, көктемдегі тағам түрлері, көкөніс пен жемістер, ағзаны қажетті дәрумендер мен минералдармен қамтамасыз ете алмайды. Сондықтан қосымша көмек ретінде дәрумендер жиынтығын ішіп тұрған дұрыс. Қымыз құрамында түрлі дәрумендер, ақуыз, май, көмір сутегі, фосфор, кальций тұзы мол. Сондықтан мамандар көктем кезінде күніне жарты литр қымыз ішіп тұру ағзаға өте пайдалы дейді. Б витамині сиыр сүтінде, бүйректе, бауырда және картопта. Сонымен қатар бұршақта, қара нанда, әсіресе бидайдың кебегінде көп. Көктем кезінде аса қажет А дәрумені өсімдіктердің жасыл сабақтарында, қызғылт, сары түсті жеміс-жидектерде болады.